Сәлеметсіздер ме, достар? Қалдарыңыз қалай? Жақсысыздар ма? Біліп жүрегімге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписация деп қызыл болып тұрады. Сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүрегімге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын. Өтініш, достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүрегімде басқа видеоларды қарауды сұраймын. Соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар табаласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халық банк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. Біз кейде болады, көп кейбір контакттарды блокқа салып тастаймыз, ол қашан салды, ұмытып кетесің, бір керек адамдар сізге жаза алмай жатады. Қайта сіз олармен достасып кеттіңіз. Ал оны білу үшін кімдер салғанын, ол үшін WhatsApp-қа кіреміз. Жоғары жағында үш нүктеге басамыз. Одан кейін настройки дегенге кіреміз. Аккаунт дегенге кіреміз. Приватность дегенге кіреміз. Ең астына түсеміз. Заблокированный деген бар. Әзірше мен ешкімді салған жоқпын, бірақ сіздің номермен және аты жөні тұрады. Яғни аты, контакты сіз қалай жазыңыз. Сіз оның үстіне басасыз, бұл контакт сіздің черный списіңізден шығады. Есіріңізге салай, егер сіз черный списке салсаңыз, ол сіздің қашан болғаныңызды, аваңызды тіпті сізге жаза алмайды. Жазалады, бірақ сіз оны қабылдай алмайсыз. Жоғары жағында сіз өз контакты адамдарды қара тізімге сала аласыз. Менде өмірімде болды сондай жағдай. Неге жазбайсың, неге жазбайсың деп ренжіп жүрсем, мен оны қара тізімге салып тастаппын. Содан не керек, ұмытып кетіппін. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар. Ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін, немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кіреміз. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.